Жаздың екінші айы. Жерге жасыл кілем төселгендей жаһан көрінісі көздің жауын алады. Ауылдағы күйбең тіршілік, егістік алқабындағы зорға жеткен трактордың дауысы, жұмыртқалаған тауықтардың бірінен соң бірінің шақыруы, шегірткенің шырылы ұлы дала симфониясына табылмайтын арқау. Айнала шыжыған ыстық болғанымен, үй іші дымқыл, жанға жайлы. Анам тапсырған жұмыстарды реттеп болған соң, күнге бетімді төсеп тыныштықта отырмын. Бір сәтке болған жайбарақат үнсіздікті үйдегі ескі телефонның дауысы бұзды. Ол тұста бұл байланыс құралы көпшілікке бірдей қолжетімді емес еді. Сананы билеп, саусағыңда меңгерген әлеуметтік желіде болмайтын. Ойымда ештеңе жоқ, тұтқаны көтердім. Құлағымды жаймен төсегенде телефонның арғы жағынан бір жылы дауыс естілді. Жүрегім дірілдеп, тілім байланардай күй кештім. Хабарласып тұрған өзім ұнатқан жігіт екен. Содан не керек, хал жағдай сұрасып, бүгін кездескісі келетінін жеткізді. Я немесе жоқ дерімді білмей абдырап қалдым. Себебі ол кезде я деудің өзі қыз баласы үшін ұят дүние. Әттең, жауабыңды жазбаша түрде жеткізетін WhatsApp, Instagram желілері болғанда ғой. Өзімнің де жүрегім қалап тұрғаннан кейін барғым келді. Бірақ сол дәуірде кездесуге шығудың өзі қиямет қайым екені баршаға аян. Аузымнан жақсы, барамын деген сөз қысыла зорға шықты. Ол түскі сағат 15:00-де мәдениет үйінің алдында күтетінін айтып тұтқаны қойды. Содан не керек, қуанып, толқып жүрегім кеудеме сыймай тұрса да, айнаға қараумен әлек болдым. Кездесуге шығып көрмеген мен үшін бұл қадамға бару мүлде ауыр еді. Аяқ қолым дірілдеп, өз-өзімді зорға билеп, уәделі жерге келсем, жігітім мені күтіп тұр екен. Не істерімді білмей қобалжығаннан шығар, мәдениет үйдегі шағын кітапханаға кіріп бара жатқандай кейіп таныттым. Есік тұтқасына қолымды соза бергенімде атымда тап дауыстады. Айжан, сәлем, қалың қалай? Сәлем, сен осында ма едің деп байқамаған сыңай таныттым. Иә деп жымиды ол. Мәдениет үйінің маңында саябақ бар болатын. Солай қарай беттедік. Әңгімелесе жүріп оған ұрлана қарадым. Салмақты, ер тұлғалы, жүзі жылы сымбатты жігіт. Қысылып, еркін көсіліп сыр шерте алмағанымызбен, қайта-қайта түйіскен жанарымыздан бір-бірімізді ұнатып тұрғанымызды жасыру мүмкін емес еді. Мені үйге дейін шығарып салуды өтінді. Келістім. Сонымен біздің махаббат хикаямыз осылай басталды. Біз күннен күнге бір-бірімізге бауыр баса бастадық. Ата-анамның кездесуге кешке қарай шығармайтынын ескере отырып, түскі мезгілде жолығуды әдетке айналдырдық. Ешқандай байлыққа айырбастамайтын сәттердің қызығында арада 2 жылдың өткенін байқамай да қалдық. Бал дәурен балалыққа қош айтысып, ол азамат болды, мен бой жеттім. Лап еткен сезім толқыны күн сайын үдеп, жалынға айналды. Бір-бірімізді көрмесек, тұра алмайтын халге жеттік. Заман жетістігі болған ұялы телефонның шыға бастаған кезі, екеумізде оған қол жеткізуді мақсат еттік. Адам ойына алып, армандаған дүниесіне жетпей қояр ма? Ақыры, оны да қояр да қоймай қолға ұстадық. Ал сосын, бебеулеген құрлығы құлақтан түсірмей сөйлесуді шығардық. Менің отбасым мұндай дүниені түсінбейтін еді. Үй ішінде, дастархан басында жігіт кездесу жайлы мүлде әңгіме қозғалмайтын. Бір күні анам жігітпен кездесіп жүргенімді сезді ме, әйтеуір маған бір ұрсып алды. Бірақ махаббатқа әбден мастанып, сезімге берілгенмен анамнан қанша ұрыс естісем де, қарсылығын елемедім, ақыл тәрбиесін құлағыма дәлмедім. Көзсіз махаббатым үшін маған бәрібір болды. Зымыраған уақыт ай десеңші, артқа 4 жылды тастадық. Қос жүректегі сыйласымдылық, зор сезім болғанымен жігіттің жүрісі өзгере бастады. Мен мектептің соңғы жылдығында оқимын, ал ол бұндағы оқуын аяқтап қала көрді. Шаһар төсінде өзге ортада ғұмыр кешіп, басқа қыздармен араласып сөйлесе бастады. Бұрынғыша күнде кездеспеген соң, арамызда суып бара жатқандай. Бір күні ол әскерге шақырту алды. Кішкентай ара қашықты қиынға соғып жүргенде, бұл хабарды естіп қатты жыладым. Жылағаннан не пайда? Бір-бірімізге мәңгі бірге болатынымыз жайлы уәде еттік.
ақ жол тілеп шығарып салдым. Оны шынайы сүйгенім соншалық, қанша уақыт болса да күтетінімді жеткіздім. Сүйген адамға ешқандай қиыншылық та, ара қашықта кедергі бола алмайды деп түйсіндім. Ол маған хабарласып хат жазып тұрды. Бірде мені қатты сағынғанын да жеткізді. Қуанышымда шек болмады. Сол бір ауыз сөз мына жалған дүниедегі ең керемет, ең асыл сөз болды. Сондықтан да еш ойланбай сүйгеніме барып қайтуды жөн санадым. Мектепті енді бітіріп, жаңа ортаға бейімделе бастаған менде ешқандай қорқыныш болмады. Тек ғашығымды бір көрсем деген ой ғана алға, алысқа жетеледі. Сондықтан да жердің бір шетінен екінші басына бару маған түк те қиындық туғызбады. Өйткені мен ол үшін бәріне дайын едім. Барымды арнаған болатынмын. Бұндағы бар мақсатым өзім сүйген, өртене өпкен болашақ жарыма тосын сый жасау болды. Сенесіздер ме? Бардым. Махаббатым отанымыз үшін өз міндетін өтеп жатқан өңірге аяқ тіредім. Алып ұшып сағынысқан сезім-ай десеңші. Бірақ менің бұл әрекетім жақсылыққа жеткізбеді. Бұл жігітті әскерден күтіп жүрген мен ғана емес екендігімді білдім. Қаншама жыл бірге жүрген жанның сыртымнан не білдіріп жүргенін көріп, ауызбен айтып жеткізе алмайтындай жағдайға тап болдым. Ауылдағы құрбыларым бұл жайлы айтқанда мен мүлдем сенбей, оларға ауыр сөздер айтқан кездерім де болған. Ол жайында көптен шикілік шыға бастады. Ашуға берілмей, бәрін ақылға жеңдіріп, осында келгенімнің бір себебі де осы еді. Мән жайды сұрадым, ақталуға да тырысқан жоқ. Тек кешірім сұрады. Менің адал, ақ көңілім су сепкендей басылды. Еңсемді зорға көтеріп, кешірдім дедім де үйіме қайттым. Ойым әптер-дәптер, көңілім сынған шыныдай, қайта біріктіріп құрауға мүлдем келмейтіндей. Кешегі біз армандаған асқақ биік қайда? Жоспарлаған асыл мақсат мүддеміздің аппақ қаласы осылай құлағаны ма? Іштей жүрегім сыздап, әттең, жастығымды мастығына аяқ асты еткен ездікке пасықтыққа налыдым. Жүзім сорлы көздеген сорғалаған жаспен жуылып келеді. Үйге оралдым. Жүрегімде мұң, көңілімде ашу, кеудемде кек пайда болды. Бар жан тәніңмен сүйген адамыңның опасыздық жасағаны өте қиын болатынын түсініп жеттім. Өз-өзіме ұмытамын, бәрі бітті деп уәде бердім. Сол күннен бастап сүйгеніме ерегесіп менде басқа жігіттермен таныса бастадым. Өзімнен өзім қорқатындай жағдайға жеттім. Маған бәрібір болды. Сол күндердің бірінде ұялы телефонымның қоңырауы шырылдады. Тұтқада өзге дауыс, бөгде адам. Маған ынтық жігіттердің қатары мол еді. Солардың бірі ғой. Менімен танысқысы келетінін айттым. Еш ойланбастан таныстым. Кездесуге шақырды, бардым. Екінші мәрте тағы жолығуды өтінді, оған да көндім. Бірақ осы жолы бір жола тұрмысқа шықтым. Дұрыс естідіңіз, отбасылы болдым. Жолдасым менен біршама жас үлкен болатын. Екінші кездесуде маған бірден ұсыныс жасады. Әскердегі азаматқа ерегесіп жүргендіктен, сол сәттің өзінде оған келісімімді бере салдым. Сенесіздер ме? Еш ойланбадым. 4 жыл бойы көңіл қосқан адамымды 2-ақ күнде өзгеге айырбастап кеттім. Міне, бүгін мен аяулы жар, ардақты анамын. Еш өкінбеймін. Кейде бәлкім ештеңеге қарамастан күтуім керек пе еді деп те ойлаймын. Артынша ойымды өзгертемін. Себебі бүгінде мені жаннан артық сүйетін күйеуім, тәп-тәтті қызым бар. Ал әлгі жігіт менің бұл таңдауымды естігенде ашуға булығып хабарласты. Аузына келгенін айтты. Бірақ араға көп уақыт салмай өзі де шаңырақ көтергенін естідім. Бұндай махаббат оқиғаларын тек кинодан немесе кітаптан оқып көретін едім. Адам өмірінде бір-ақ рет ғашық болады екен деген рас екен. Бастапқыда ойланбай тұрмыс құрғаныма қатты өкінгеніммен артынша бәрін түсіндім. Қазір өте бақыттымын, бірақ білесіздер ме, бұрынғы махаббатым осы күнге дейін бір мәрте көңіл көгімнен көтерілген емес. 1 минут, 1 секунд болса да ойламай қалған емеспін. Адам адамды емес, онымен өткен тәтті күндерін сағынады екен. Сол күндер үшін ұнатады екен. Мүмкін нағыз махаббат деген осы шығар.
Достар, сіздермен бірге болған Арайлым Ерсайынқызы. Каналға жазылып лайк басуды ұмытпаңыздар.